Ана тілің арың бол, ұятың боп тұр бетте. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Ұққанға Қадыр Мырза Әлидің бұл 4 жолы бүкіл халық үшін таңшолпандай жол көрсетіп тұр. Тағылымы да, тылсымы да осы 4 жолда көмкеріліп жатыр. Ананың сүтімен берілген ана тілі қашанда ыстық әрі таза болуға тиіс. Армысыздар ардақты ағайын. Эфир тізгінінде мен Диана Тұрлыбекова. 2017 жылы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қазақ әліпбиін латын графикасына көшіру туралы жарлыққа қол қойды. Сол күннен бастап латын әліпбиіне көшу мәселесі көтеріліп, көптеген орталықтар ашыла бастады. Бүгін бізде қонақта Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің филология ғылымдарының кандидаты, қазақ тілі мен әдебиет кафедрасының аға оқытушысы Ләззат Әлиахметқызы Чайтүкенова. Қош келдіңіз. Көңіл-күйіңіз қалай? Көңіл-күй өте тамаша. Биыл 2020 жаңа жылдың басталу уақыты. Жаңа жылға өтіп келе жатырмыз, сондықтан да көңіл-күйіміз, сабақ басталды, студенттерде көңіл-күйіміз тамаша. Енді сұраққа көшсек, еліміз тәуелсіздік тәжін кигеннен бері көптеген қазақ тілшілері осы латын әліпбиіне байланысты өздерінің пікірлерін ұсынуда. Сіздің жалпы латын әліпбиіне байланысты пікіріңіз қандай? Бұл латын әліпбиі дегенде ең алдымен біз мына нәрсені түсініп алуымыз керек. Қазіргі кезеңде біздің жазуымыз латын негізді қазақ әліпбиіне көшкелі отыр. Бұл латын әліпбиі деп біз жалпы байбалам сала бермей, алдыменен істің мән-жайын жақсы аңғарып біліп алғанымыз жөн. Негізінен тұрыстап айтатын болсақ, қазіргі кезде біздің еліміздің Қазақстанның латын негізді қазақ әліпбиі не көшкелі отырғанымыз осы елбасымыздың, тұңғыш елбасымыздың айтып кетуі бойынша, елімізде қабылданған жарлықтарға байланысты 2025 жылға шейін біз негізінде осы латын негізді қазақ әліпбиіне көшеміз деген үміт бар. Өйткені 2017 жылы елбасы жарлығына байланысты осы латын негізді әліпбиге көшу туралы жарлыққа қол қойылды. Одан бұрын біз тәуелсіз мемлекет болғаннан бері 1993 жылдардан бастап тәуелсіздік алғаннан кейін енді біз жазуымызды қолға алуымыз керек. Өзімізге жаңағы егеменді ел болғаннан кейін егеменді елдің өзінің жазуы болу керек деген нәрсе біздің ғалымдарымызды, зиялыларымызды осындай ой түртуге, сананы өзгертуге негіз етті. Себебі біз Кирилл 1900 қазақ жазуының өзі неше түрлі ғасырларды, тарихтарды басынан өткірді. Осы қазақ болғалы, мемлекеттік алғалы бері бірнеше жазуды басымыздан өткірдік. Ең бірінші жазуымыз біздің әлгі түрік қағанаты кезінде түрік жазуы болатын болса, одан кейінгі мемлекет ретінде Қазақстандағы болған жазу араб жазуымен жаздық. Араб жазуы, төте жазу деген жазулар болды. Одан кейін 1924 жылдан 1940 жылға шейін біздің жазуымыз латын графикасына негізделген жазу болды. Ал 1940 жылы бір халықтан ешкімнен де рұқсат сұрамай, сен мынандай жазу жазасың ба деген жоқ. Жаңағы бізге биліктің нұсқауыменен жаңағы орыстандыру саясат арқасындағы 1940 жылы Иосиф Виссарионович Сталиннің жарлыққа қол қоюымен Кирилл жазуына өттік. Онда халықтан біреу сіздің мүддеңіз қандай, сіз мынандай жазуға өтесіз ба деген ешқандай сұраныс та, ұсыныс та болған жоқ. Бірден жаңағы күштеп осы жазуға өтіп кеттік. Ал енді егемендік алғаннан кейін 1993 жылдан бастап біздің тілші ғалымдарымыз, зиялыларымыздың барлығы өзіміздің еркіндік болған елде өзінің еркін жазуы болу керек деген бастаманы қолға алып, осы латын негізді қазақ әліпбиін жасауды қолға ала бастаған екен. Бұның бастамасы сол біз егемендік алғаннан кейінгі 1993 жылдан басталады. Ең алғашқы бас көтеруші тілші ғалымдар Әбдуәли Қайдар академик. Жалпы осы латын әліпбиіне көшу
еліміздің оқушыларына, оқытушыларына, жалпы қарапайым халыққа өз қиыншылықтарын туғызбайды ма? Әрине, бірінші кезеңде біз 70 жылға дейін мынау кириллицамен жазу жазып келдік. Мұнда қолдан жасалған бірнеше жаңағы қолдан жасалған ережелер болды. 42 әрпіміз болды. Латын негізді жаңағы кирилл жазуына көшкен кезде біз 1940 жылы осы кирилл жазуына өтетін болсақ, емле ережелерін жазу деген 1958 жылы ғана қолға алына бастады. Сондағы мұнда 42 әріп, жаңағы біздің өзіміздің қазіргі балаларға мектепте үйреткен кезде 37 дыбысымыз бар дейміз, 42 әріп бар деп айтамыз. 5 әріпті бұл 37 дыбыс айту кезінде болады, дағы 5 әріпті бұл күшпен енгізген, жаңағы тағы да 40 жылы жаңағы я, ю, ё, одан кейінгі жіңіш белгісі, айыру белгісі, бұл да бізге жарлықпен еніп кеткен әріптер. Енді сонда біз балаларға үйреткен кезде 37 дыбысымыз бар, 42 әріпіміз бар деп үйретеміз. Ал енді мына латын негізді жазуда біздерде қазіргі ғалымдарымызда біз өзіміздің төл дыбыстауымызда қандай дыбыстар бар? Қазақтың мысалы өзінің сөйлеу мәнерінде де сөзді айтуында да қандай дыбыстар бар? Сөз қалай айтылса, соны қалай дыбыстау керек, сондай дыбыстармен белгілейміз латын негізді. Оның үстіне әлемнің 80-ге пайыз жуығы осы латын негізді әліпбимен жазады екен. Ал 12%-ға жуық 12 мемлекет қана мына кирилл негізді әліпбимен жазады екен. Сол себептен де біз егеменді ел боламыз, мәңгілік ел боламыз десек, алға қарай алдыңғы технологияға қалай ұмтылуымыз керек. Сол себептен де біз жаңағы жазуымызды өзіміз қалай сөйлейміз, төл дыбыстарымызды қалай айтамыз, соны айтылуы бойынша жаңағы қолдан жасалған ереже емес, дыбыстауымыз арқылы ереже қалай шығу керек, солай белгілеуіміз керек. Сол себептен де мынау бұрынғы қате айтылып кеткен жазулар, сөздер, солардың барлығы дұрысталуы үшін көшуіміз керек деп ойлаймын. Өйткені бұл оқушыларға да, үлкендерге де өте қиындық тудыра қоймайды. Өйткені біз шет тілін оқығанда сол латын негізді графиканы қолданғанбыз. Ол әріптерді барлығы біледі. Сол себептен бұл жаңағы қазір ғаламтордан да көріп отырсыздар, жастардың барлығы жазған кезде осы шет тілдерін жақсы меңгерген жаңағы. Сол себептен де бұл ешқандай қиындық тудыра қоймайды. Ал енді мынау кирилл негізді жазылып кеткен біздің 70 жыл бойы пайдаланған әдебиеттеріміздің барлығы кирилл негізде ғой, оны біз білмей қаламыз ғой деген үлкендердің уайымдары бар. Бірақ бұған да біздің ел мынау осы негізге көшу үшін жаңағы компьютерде бірден кирилл негізді әліпбимен жазылған әдебиеттерді, оқулықтарды жаңағы аудару ретінде программаларын, бағдарламаларын жасап қойды. Ол ешқандай қиындық туғызбайды. Ондай бағдарламалар біздер бар. Бір кітаптың өзі, кітаптардың барлығы осы кирилл әріпбимен жазылғандар латын негізді әліпбиге бірден көше алады. 1-2 әлгі минуттың ішінде. Жақсы, енді латын әліпбиіне көшу біз үшін қаншалықты маңызды? Біз үшін, студенттер үшін, жастар үшін бұл өте маңызды. Мемлекетіміз үшін де маңызды. Қазіргі кезең бізде жаңа технологияның кезеңі. Өйткені жаңа технологияны меңгеру үшін біз дүние жүзіндегі мемлекеттерге мен әріптес бола аламыз, оларменен қарым-қатынас жасаймыз. Ал сол дүние жүзіндегі мемлекеттердің көбісі осы латын негізді әліпбимен жазуларының барлығы латын негізді әліпбимен жазылады. Одан кейін бұл ең бірінші қадам әлемге, өркениетті елге жақындауымыздың бір себебі. Екіншіден біздегі мынау жаңағы өзіміздегі орыс тілінің ықпалы, осы 70 жыл бойы айтып келген қазақтардың өзінің мынау қазақша сөйлеу мәнерінің жойылып бара жату
себебіне байланысты орыс тілінің ықпалын азайту мақсатында да латын негізді қазақ әліпбиіне көшуіміздің екінші басты маңызды себебі осы деп ойлаймын. Үшіншіден, латын негізді әліпбиге көшуімізде біздің емле ережелеріміз дұрыс болады. Өйткені сөйлеуіміз қалай болса, жазылатын емле ережелеріміз де солай болады. Ал кирилл жазуындағы орфографиялық ережелер ол бір бөлек болды, орфоэпиялық сөйлеу ережелері бір бөлек болып қабылданған болатын. Бұл ережелердің көпшілігі қолдан жасалынған жасанды ережелер болып келді. Сол себептен де мынау біздің латын негізді қазақ әліпбиіне өтудің негізгі басты мақсаты осы ғой деп ойлаймын. Әліпбиге көшу өлкемізде, жалпы университетімізде қалай дамуда? Біздің университет қазіргі кезеңде бұл латын негізді әліпбиге көшуді ең біріншіден қолдап отырған алдыңғы қатар еліміздегі республикамыздағы жоғарғы мектепте мұғалімдерді даярлауда, маман даярлаудағы алдыңғы қатарлы университеттердің бірі. Сондықтан да біздің бұнда атқарылып жатқан бізде жұмыстар өте көп. Бізде латын негізді жаңағы латын тілі кабинеті ашылып отыр университетімізде. Одан кейін барып, осы 2019 жылдың қараша айында университетімізден Астана қаласына, Нұр-Сұлтан қаласына 6 ұстазымыз барып, соның ішінде өзінде бармын, латын негізді әліпбиді үйретудің, емле ережелерін оқытудың бір ай бойы Нұр-Сұлтан қаласында біз сол емле ережелерді үйрету, латын негізді әліпбиді студенттерге, мекеме басшыларына, мекемелерде оқытуды үйретуге дайындық жасап, Нұр-Сұлтанда бір ай бойы оқып келдік. Бұл қазіргі кезеңде латын негізді қазақ әліпбиінің емле ережелері жасалып, оқытылып жатыр. Бұл емле ережелерінің өзі 9 тараудан тұрады, 9 тараудан және 107 параграфтан тұрады. Емле ережелері. Жаңа сөзіңізге тиек еттіңіз, латын кабинеті ашылды деп. Ол кабинет қай жылы ашылды? Латын әліпби кабинетінде қандай іс-шаралар ұйымдастырылуда? Біздің университетімізде латын тілі кабинетінің ашылуына мұрындық болған гуманитарлық факультеттің деканы Рахимова Айна Маратқызы. Бұл кабинет бізде 2019 жылы ашылды. 2018 жылдан бастап жаңағы ішкі жұмыстары жүргізіле бастады да 2019 жылы бұл кабинет ашылды. Қазіргі кезеңде бұл латын тілі кабинетінде осы латын әліпбиіне негізделген жазуға байланысты түрлі семинарлар, кеңестер, сол жерде жаңағы латын тілі негізіндегі қазақ әліпбиіне байланысты іс-шаралардың барлығы осы кабинетте өтіп жатыр университетімізде. Рахмет, ары қарай да өтеді деген сенімдеміз. Бүгін бізге уақытыңызды бөліп келгеніңізге үлкен рахмет. Ал құрметті студенттер, мына Жетісу оқу телестудиясына шақырып, осындай сұхбат алғандарыңызға сіздерге де көп рахмет. Әлі де алда да осы латын негізді қазақ әліпбиіне байланысты сіздерменен бірталай жұмыстар жасаймыз ғой деп ойлаймын. Рахмет сіздерге. Осымен бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Амандықта жүздескенше.